Ахмет Байтұрсынұлының туған жері Сартөбек міне осы. Қазір мұнда ахаңның 150 жылдық мерейтойына қызу дайындық жүріп жатыр. Мына жерде ұлт ұстазының кіндік қаны тамған шаңырақ болыпты. Ал бүгінде арнайы музей үйі тұрғызылды. Ауыл ақсақалдарының айтуынша, дәл осы маңда Байтұрсынның қыстағы болған. 2009 жылы Алаш арысының атамекеніне жергілікті тұрғындар ескерткіш белгі болсын деп жер үйді көтерген. Ал қазір заман талабына сай жаңа ғимараттың кірпіші қаланып жатыр. Бұл құрылыс нысаны қазіргі таңда облыстық бюджеттен салынып жатыр. Құрылыс құны 41 миллионды құрайды. Ішінде бұл жаңағы Ахмет Байтұрсынұлының өмірінде пайдаланған заттары, сосын тарихи жәдігерлер қойылады, ғылыми шығармашылықтары, кітаптар қойылады. Тағы да көптеген заттар қойылады, оған арнайы жаңағы облыстық бюджеттен қаражат бөлінген. Бұл жерде енді 100 кубтай кірпіш қазаблоктан салынып жатыр, сырты облицовочный кірпішпен қапталынып жатыр, екі түрлі түспен 11 мыңдай кірпіштер кетті облицовочный. Жылу от, отопление от, мына зал сол кішкентай кезінде өскен әкесі атасы отырады, осы бөлмеде зал от. Мына жағында осы жұмыс істейтін персоналдарға ұйықтайтын бөлме, бұл жерде өздерінің керек жарақтары бөлмесі, котельный от, жылу беретін бөлмесі. Сол былай 150 квадрат шаршы метрдей нысан общий алғанда. 12-де 12 болса? 12-де 12, ха. Былай енді сапалы қып істеп жатырмыз. Жауапты компания құрылысты тамыз айының 20-сына дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Сондай-ақ Ахмет Байтұрсынұлының мерейтойы қарсаңында туған жерінде еңселі кесенесі де бой көтерді. Оған жергілікті тұрғындар 10 миллион теңге көлемінде қаржы жинап беріпті. Алаштың ардақтысына арналған нысанның биіктігі 7, аумағы 70 шаршы метр. Енді бұл ахаңның әулетінің қорымы ғой. Бұл жерде ахаңның атасы Шошақ атамыздан тарайтын. Ахаңның әкесі Байтұрсын Шошақұлы өзінің жанұясымен оның артында сол Байтұрсынның ұлы ахаңның ағасы Қали атамыз жатыр. Енді мына кесенені осы Ахмет ауылы мен Ақкөл ауылының тұрғындары өздерінің жеке қаражаттарын шығарып, Ақтаудан ақта салдырып, сол жақтың шеберлеріне арнайы салдырған кесене. Енді Алла қаласа, енді ахаңның сүйегі қайда жатқаны, қай жерде екені белгісіз, бірақ ахаңның Алматыдағы атылған жерінің топырағын әкеп, осы жерге табыстау үшін осы кесене салынды. Қос нысанда Ахмет ауылының қасында орналасқан, 511 тұрғыны бар елді мекен күре жолдан жырақта жатыр. Биыл Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы аясында Жангелдин ауданының инфрақұрылымын дамытуға 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Соның 2,7 миллиард теңгесі Шұбалаң мен Ахмет ауылының арасын жалғайтын жолды жөндеуге жұмсалмақ.